Шымкент көркейген үстіне көркейіп келеді. Мұнда халық демалатын үлкенді кішілі 17 саябақ бар. Дегенмен миллионға жақын тұрғыны бар шаһарда жүрген жерін ластап кететіндер де аз емес. Таза қала шарасы кезінде қоғамдық орындарда темекі шегіп, тұқылын тастай салатын, көшені ластап, ішімдік ішіп жүретін азаматтарға қатысты 991 әкімшілік хаттама толтырылып, түрлі жаза қолданылды. Бұл 7 шілдеде басталған шараның қорытындысы құқық қорғаушылар мен қала тазалығына жаны ашитын белсенді азаматтар 19 демалыс аймағы мен ел шомылатын жерлерде рейд жүргізіп, тәртіп бұзғандарды анықтаған. Бүлдірген құқық бұзушыларды біз бәріміз ел болып, бәріміз құқық қорғау органдарының қызметкерлері емес, ел болып біз соларды қойдыруымыз керек, соны бұруымыз керек басқа жаққа. Біз соны себебі ол біздің болашағымыз, балдарымыз үшін, біздің немерелеріміз үшін істелген жағдайлар.